өзі бір ерекше эмоция сыйлап отыр, сондықтан аузымызға бұндай да кейде сөз түспей қалатыны бар. Дегенмен енді қуанышты біздің қазіргі сәтімізден көріп отырған боларсыздар. Және бұл той, бұл жақсылық сіздерге де жұғысты болсын дегім келеді. Әмин деп қояйыншы осы жерде. Келесі тойдың да ауылы алыс емес қой. Қандай дайындық сіздерден? Ой, керемет дайындық, бәріміз уже жоспарлап қойғанбыз. Жаңа кеше Юлия ханым айтып кеткендей, той Турцияда, Қазақстанда және Дубай мемлекетінде болады деген секілді айтып өтті. Жалпы енді бұйырса бәріміз ойластырып жоспарлап жатырмыз. Енді Құдай енді ісін сәтін салса, бұйырса барлық мемлекетке барып тойлатып қайту жоспарымызда бар. Жақсы, өте қуаныштымыз. Жалпы енді бұл той сіз алғашқы деп жатсыз осы тойда. Келесі той мысалы Дихан, Дихан мен Гүлбайраның тойы. Ол кісілердің тойында сіздерде тәжірибе болып қалатын сияқты. Әрине, тәжірибе болып, бір күшті андай көңілде болатын сенімім мол, бірақ қазірде той андай өз бір күшті бір деңгейінде өтіп жатыр деп ауыз толтырып айта аламын. Енді ғана басталды, сондықтан да арнадан ауыспаңыздар, тікелей эфир қосылы болсын. Алда Юлия ханымның отбасымен таныстық, енді жігіт жақтан келетін құдалар қауымын күтіп алатын сәт, сондықтан да тікелей эфирден бір сәт алыстауға болмайды деп айтар едік. Ал дәл қазір осы жерде Юлия ханымның эмоциясын байқай алдыңыз ба? Осы нәрсе бәріне қызық болып тұр. Әрине, жалпы негізі Юлия ханым жаңағы халық алдында жүрген адам ғой, бірақ жаңағы сасқаны маған кәдімгідей сезілді. Аузы өзіне бағынбай дірілдеп отыр кәдімгідей ше. Андай қобалжу мүлдем бөлек. Былай қарап тұрсаң, Юлия ханым жаңағы халық алдына шығып үйреніп қалған адамдардың қатарында ғой, ерекше қобалжу болып жатыр ол кісіде. Енді бұл нәрсе болмаса, енді болмайды дегім келеді, себебі әйел адам қанша жаста болмасын, бұл қадам ең маңызды қадам ғой. Сондықтан да толқу болмауы мүмкін емес сияқты. Әрине мүмкін емес. Өзіңіз де сол кісінің орнында болсаңыз, қандай сезімде болар едіңіз? Мен ана жерде тұрып дірілдеймін. Мен дірілдеймін, мен кәдімгідей ондай қобалжыған кезде қатты дірілдеймін. Кез келген микрофон болсын, басқалар болсын дірілдеп кетеді. Жақсы. Енді бұйырсын, жолын берсін, қуанышты сәтті. Осы жерден сізді де ұзатып салу күні не бізде куә болайық дегім келеді. Алда тікелей эфирден алыстамаңыздар.